Астанадан пойызға отырдым. Купеде төрт адамбыз. Жастары 30-дың ар жақ-бер жағындағы екі келіншек, студент бала және мен. Пойыз Астанадан шығып, қарқын алған соң жөн сұрасып біраз отырдық. Әлгі екі келіншек Астанаға ЭКСПО-ны көру үшін келген Тараз жақтың мұғалімдері екен. Көрме жақсы ұйымдастырылыпты. Біраз нәрсені көрдік, деді екі келіншек. Біреуі көзі күлімдеген, өңді, сымбатты екен. Көзі ойнақшып, әңгімені айтып отырған да сол. Купедегі жас бала басқа жақтан жаңа достар тапты ма, жайырақ келемін деп шығып кеткен. Біраздан соң екі келіншек жолға ала шыққан заттарын шығарып, мені шайға шақырды. Әңгіме ЭКСПО, Астананың бүгінгі көркі жайында болды. Түй, Астананы айтып қоймадыңыз ғой. Жігіт деген екі келіншектің ортасында отырғанда басқа әңгіме айтпай ма, деп сұлу келіншек маған тиісті. Онымен қоймай, түу, күн күйіп кетті ғой, өзен жағасында салқын жерде шешініп жатар ма едік, деп онсыз да қысқа халатының жоғарғы және соңғы түймесін ағытып, желпініп қояды. Астанаға келген 2-3 күнде тірлікпен шапқылап жүріп, дұрыс ұйқы болмап еді. Маған сүйкенгісі келіп отырған сұлу келіншекке дұрыс жауап қайтара алмадым. Жоғарғыдағы орныма шығып жатып қалдым. Қалғып кетіппін. Қанша уақыт өткенін білмеймін. Бірақ әлгі екі келіншектің әңгімесінен оянып кеттім. Әлгі мен сол көрмені аралап жүріп таныстым. Жабысып қоймады. Өте қу екен. Таныса салып, кешке кеңірек танысып, бір жерде отырайық деп қоймады, дейді. Бірге келген мұғалімдер жиналып отырайық деп жатырмыз, деп едім. Ой, сол мұғалімдеріңді күнде көріп жүрсің. Бір уақыт өзгеге де көңіл бөлген дұрыс қой, деп өлердегі сөзін айтып қоймаған соң келісім бердім. Бойы ортадан биік, денелі, ақсары жігіт. Жасы 50-ден енді асыпты дейді. Білмеймін, әлгінің не сиқыры бар екен, кел деген жеріне отказ бермей кешке жетіп бардым. Жанымдағыларға бір туысым бар еді, солар шақырып жатыр деп алдай салдым. Отырғанымыз мықты мейрамхана. Қымбат болса да, сенімен осында отырайын деп шештім, деп қояды. Аты Сәрсен. Семей жақтан келген екен. Әңгіме барысында білгенім, Семей жақта бір мектептің директоры екен. Бір топ адамды бастап ЭКСПО-ға келіпті. Сені көргенде ЭКСПО-ны ұмыттым. Мұндай сұлу, сымбатты келіншек болады екен ау деп ойламаппын, деп әңгімені тұздықтап, маған көпшік қоя сөйлеп отыр. Екі балам бар, байым бақташы, деп едім, е, шалың мал бағып жүре берсін. Сен деген мынандай жарқыраған Астанада, мынандай ғажайып мейрамханада жүретін хор қызысың ғой. Тупиктегі бір ауылда бала оқытып, мал сасыған жігітіңнің қойныңда жатырсың, деп қояды. Әйелдің сұлулығын айтып, жылы сөйлегенде кім жек көрсін? Сәрсеннің өзім жайлы айтқандары жаныма жағып барады. Мына вискиді сен үшін алдырдым. Бағасы зор. Қарапайым мұғалімнің бір айлығымен тең. Мұны ішпесең болмайды, деп көздің жауын алар әдемі шөлмекті ашты. Ауылда вискиді кім ішіпті дейсің? Мейлі, ішіп көрейін деп тартып жібердім. Дәмі коньякқа келеді екен. 2-3 рюмкадан кейін қалбалақтап қалдым. Денем қызып, биге шақырған Сәрсеннің құшағына жалп-жалп етіп құлай беремін. Мас болып қалыппын. Мейрамханадан қалай шықтық? Сәрсенмен қонақ үйге қалай келдік, білмеймін. Әйтеуір Сәрсен аймалап сүйіп, шешіндіріп жатқанда қарсыласқандай болғанымды білемін. Күйеуімді жақсы көрем, көзіне шөп салмап едім, деп едім. Күйеуің бар, балаң бар, бұдан артық не керек? Енді сендей сұлу келіншекке тек ойнап күлу ғана керек. Өмірдің қызығын көру керек. Сол қызықтың бірі осы төсек, деп төсекке алып ұрды. Өзі ұятсыз екен. Таң атқанша допша домалатты. Өзі дәрі ішіп алған ба, әлде найманның жігіттерінің бәрі сондай қуатты келе ме, шаршауды мүлдем білмейді екен. Төсектің рахатын армансыз бір көрдім. Бұрын байқамаппын. Ауылда күйеуіммен төсек қатынасына 10 шақты күнде бір рет қана түсуші едік. Онда да балалар оянып кетер деп кейде шала-шарпы бірдеңке жасайтынбыз. Бұл жолы сұмдық. Секстің мұндай керемет боларын енді білдім. Астанада болған 3 күнде сол Сәрсеннің жанында болдым. Өте тәжірибелі еркек екен. Байқаймын, талай келіншектің сауабын алып жүрген адамға ұқсайды. Сондай қуатты. Оның құшағында бүкіл дүниені ұмытасың. Сөйтіп, күйеуімнің көзіне бірінші рет шөп салдым. Құдай кешірсін, басқа не деймін? Сәрсен, хабарласып тұрайық, Алматыға, Астанаға кел деп қалды. Дәм бұйырса, әлі кездесерміз. Бұл әлгі сұлу келіншектің айтқандары. Дауысынан танып жатырмын. 3 түн Сәрсеннің құшағында жатып үйреніп қалыппын. Шіркін, мына қорылдап ұйықтап жатқан жігіттің орнында Сәрсен болса, бізді тыныш жатқызбас еді. Екеумізді кезек-кезек езер еді, деп маған риза еместігін де айтып қалды. Сен бөтен еркектің есебінен ішіп-жеп, рахатын көрген екенсің. Мен байғұс сорлап қалдым ғой, деп екінші келіншек әңгімесін бастады. Мен де сен секілді біреумен таныстым. Кешкілік кафеге шақырды. Бардым. Өйткені ауылда не көріп жатырмыз? Баланың бақырғаны, байдың ақырғаны, бала оқыту. Одан қалса, тамақ пісіру, кір жуу, сиыр сауу дегендей. Шақырған екен, барайын, ішіп-жеп, қызық көріп қайтайын деп ойлап едім. Танысым өте пысық екен. Мына тамақ дәмді, мынау одан да керемет деп үйіп-төгіп заказ берді. Әдемі келіншек екенсің, сендей әйелі бар еркек бақытты ғой, деп қояды сөз арасында. Тамақты қарын тойғанша іштік, шараптың дәмін де таттық. Ертең үйге барғанда күйеуімнің бетіне қалай қараймын? Бөтен еркекпен кафеде отырмын, шарап іштім. Мұның арты не болар екен деп ойлап қоямын іштей. Бір уақытта әлгі танысым бір нәрсе жақпай қалған секілді, мен қазір келемін деп, ішін бір қолымен басып шығып кетті. Әжетханаға кеткен шығар, өлгенше тамақ ішкен несі деп мен отырмын. Біраз уақыт өтті, әлі жоқ. Дәретханада арқан есіп отыр ма деп ренжіп қоямын. Жарты сағат өткен соң тынышсыздана бастадым. Официант жас балаға: «Жанымдағы адам әжетханаға кетіп еді, көріп келші, бірдеңе болып қалған жоқ па?» – деп едім, барып келген ол. Ол жерде ешкім жоқ деп қарап тұр. Мұны естіген екінші бір официант қыз бала: «Ол кісі жаңа ғана осы жерде тұрған бойы далаға шығып, такси ұстап кетіп қалды ғой», – деді. Сонда ғана алданып қалғанымды білдім. Алаяқ екен. Жаңа ғана мол қылып заказ беріп, аш қасқырдай бәрін жайпап жегеннен-ақ қорқып едім. Біз еш нәрсені білмейміз, мынау есепшот, 25 000 теңге төлеңіз деген кезде көзімнен жас ытқып кетті. Күйеуім қарызданып жүріп біраз ақша жиып беріп еді. Балаларыма Астанадан бір нәрсе алам ба деп едім, ол да бұйырмады. Жылап жүріп кафенің ақшасын төледім. Қалада аферист, алаяқтар көп, тағы да алданып қалмаңыз, деді официант бала. Көрмегенім енді кафе, мейрамхана болсын, деп бұрқылдап мен кеттім. Сен қайта бақытты екенсің. Қымбат ресторанға отырдың, виски іштің, құшағында жаттың біреудің. Экспоны секспо жасадың. Мен қарадан қарап жүріп сорлап қалдым ғой. Бұл екінші келіншектің әңгімесі. Олардың әңгімесін тыңдап жатып, тағы ұйықтап кетіппін. Ертеңінде әлгі екі келіншек пойыздан түсті. Сау бол айтыстық. Арттарынан қарап